Наурызбайұлы Хамза және ғарыш чемпионаты. Қиял ғажайып ертегі. Жезқазған қаласында Қайыргелді мен Жұмакүл атты тату-тәтті отбасы бар. Наурызбайұлы мен Динара келіннің адамгершілігі жоғары жандар. Олардың Хамза және кішкентай Хафиз атты немерелер бар екен. Күн сайын таңертең Хамза ерте тұрып жаттығу жасайды. Әкесі Наурызбай: "Нағыз чемпионат тәртіптен басталады" дейді. Ал анасы Динара: "Білімді бала ғана биікке көтеріледі" деп үнемі қолдап жүреді. Бір күні атасы Қайыргелді немересіне көнде сандықты көрсетеді. Сандықтың ішінде жарқыраған ерекше карта жатыпты. Картада ғарыш чемпионатына апарар құпия жол деп жазылып тұр екен. Сол түні аспаннан көгілдір жарық түседі. Үйдің алдына кішкентай ғарыш кемесі келіп қонады. Кемеден күлімдеген робот шығып: "Хамза, сені ғарыш спорт академиясы шақырады" дейді. Хамза қатты қуанады. Інісі Хафиз: "Аға, сен міндетті түрде чемпион боласың" деп құшақтайды. Әжесі Жұмакүл немересіне ақ батасын береді. Ғарыш кемесі көк аспанға көтеріліп, жұлдыздардың арасымен зулап ұша жөнеледі. Хамза терезеден планеталарды, жарқыраған жұлдыздарды тамашалап отырды. Көп замай олар ғарыш спорт академиясына жетеді. Онда әлемнің түкпір-түкпірінен келген балалар жаттығып жүр екен. Бірі өте жылдам, бірі өте күшті. Ал бірі ғарышта секіруден болыпты. Хамза да күн сайын тынымсыз дайындалады. Ол жүгіреді, жаттығады, білім сабақтарына қатысады, ғарыш техникасын үйренеді. Мұғалімдері оның еңбекқорлығына таң қалады. Бір күні үлкен жарыс басталады. Бұл ғалам чемпионат екен. Жеңімпазға алтын кубок, чемпионат белгісі, әлемнің үздік жас спортшысы атағы беріледі. Алғашқы кезеңде балалар ғарыш жолымен жарысады. Көпшілік шаршап қалған кезде Хамза берілмейді. Ол нағыз чемпион ешқашан тоқтамайды дейді. Екінші кезеңде балалар ауыр метеор доптарын көтереді. Хамза спортпен көп айналысқандықтан бәрінен мықты өнер көрсетеді. Көрермендер "Хамза, Хамза" деп қол соғады. Соңғы кезеңде ғарыш кемесін басқару тапсырмасы беріледі. Хамза сабақты жақсы оқыған арқасында барлық батырманы дұрыс басып, кемені мәреге бірінші жеткізеді. Сол сәтте аспанға алтын от шашу шашылады. Жүргізуші: "Биылғы ғалам чемпионы қазақстандық Хамза" деп жариялайды. Хамзаға алтын медаль тағылады. Ол сахнадан "Менің жеңісім отбасымның қолдауы мен еңбектің жемісі" дейді. Хамза жерге оралғанда оны атасы Қайыргелді, әжесі Жұмакүл, әкесі Наурызбай, анасы Динара, інісі Хафиз қуанышпен қарсы алады. Сол күннен бастап Хамза көптеген балаларға үлгі болды. Барлығы арманға жету үшін еңбек ету керек екенін түсініпті.